Kurmetli körermenler, okuşlar, sizlerin adlarınızdan bugün Jaurlam tırgındarının adından osu ardagerlerimizde jäne otan korgaушыларды kuttuktau üçin Аудандық Отан партиясының төрағасы Жаңаберген Ақатаев мырзаны сахнаға шақырамыз. Ду қол шапалақтау. Құрметті ардагерлер, құрметті көпшілік. Әлемде соғысқа қатысқан ағаларымыз бәрінің жағдайды айтып кетті, оның бәрін қайталап жатудың қажеті жоқ. Менің айтайын дегенім, мына соғыстың халыққа салған ауырлығы, қасіреті соны айтайын деп тұрмын. 45, 46, 47 жылдары біздің жас бала кезіміз, сонда кемпір мен шалдар, жастар түрлі әндерді салып отыратын, мен соның біреуін айтып берейін. Есіктің алды қорғасын, әскерде бауырым болған соң, бауырымнан айырған, сірәгер маңын басын ауы. Есіктің алды ебелі, жауында жауар себелі, жан көкешім бар болсау, жүрмес бетім еркелеп ауы. Әскерге кеттау сайланып, қару жарап байланып, аман болса біргелер, аса сардау айналып ауы. Аман болса біргелер, сасасырдау айналып ай деп, біздің шешелеріміз, жастар осы әнді салып, көздерінің жастар сол қоншақтар көндіріп ағып отыратын. Бұл соғыстың тақсіреті деген жастар, сіздер осы соғыс жөнінде айтса, кейін кезде көбірек күлімкіреп, азырақтың тыңдаңқырап отырсыңдар, балалар, оқушылар. Сондықтан бұл біздің өткен тарихымыз. Бұны еш уақытта ұмытуға болмайды. Мысалы, ал әбекеңнен бастап Сәкен Мырзаев тағы барлығы анау сүлеге айтып жатыр. Естеріңде болсын, олардың өмірі осы өмір үшін күрескен, қан төккен адамдар. Ал енді бір мынау Бақтияр деген кісі болды Қорғантауғайда. Кемпірі бар еді. Соның кемпірі бейшара күнде таңертең айқайлайды тұрып сиыр айдағанда. Өсербай, Өсербай, қашан келесің? Мен 27 жылы 10 класты бітірдім. Күнде таңертең Өсербай мына малыңа еге бол. Жұрт талап алып кетеді мына қара кемпірден. Сол өлгенше бейшара кемпір сөйтіп кетті. Сондықтан бұны еш уақыт ұмытуға болмайды. Екінші мына Ауған соғысында мен бір қазақ жігітін көрдім. Жынды болып кеткен екен. Есінен айырылған, бірақ анда санда есі кіреді екен. Бұл не болды дегенде, Ауған соғысына қатысып, соғыстың уақыты біткен, олардың үстіне қайтатын боламын ғой елге. Кешке тамақ берген, арақ берген, екі қазақ жігіті арақ ішпейді. Орыстар арақ әкесін танытып ішеді. Бұлар Герат деген тауға барады екен. Уақыттары бос кезде бір ордалы жылан бар екен. Гератта жылан көп болады, ордалы жыландар. Соған тамақ береді деген жаңағылар. Сол екеуі арақ ішпей тамақ береді жыландарға. Бір уақытта қайтып кетейік десек, жаңағы жыландар жібермек, ішінде дәу жалы бар, үлкен жылан бар дейді. Бұлай қоршап алады да жылан жібермей ысқырады. Сосын отырдық дейді, айтылды. Бір уақытта таңертең ерте тұрсақ ұйықтап қалған екенбіз. Заставаға қайтып келдік дейді. Қайтып келсек, жаңағы заставада қалған солдаттардың барлығын қарнын жарып тастаған, көзін ағызып жіберген, тілін кесген ауғандықтар қырып тастаған. Бір адам тірі қалмаған. Жаңағы екі қазақ аман қалыпты. Сосын сол кезде самолет келеді, келсе барлығы қырылып жатыр. Содан екі қазақ азаптаған ғой. Сендер сатылдыңдар, сендер мұсылмансыңдар.
Müslüman kalıp senden ona alganlıkları kayıtıp satıp yüverdi de, şodan bilip koydu de, bunu azaptay deken, şodan canağı bir işare şimdi bakmadan deken. Öz sağ olduğunda sonu canağı ayta deken. Osunday olduğunda. Gördünüz mü? Buna o soğustuğun adam bir-birine jaksızlık jasağan jok. Al, tamat bergen deki adamga, Müslümanga, ana o jılan, jılan soğan jaksızlık istep turgan siyap. Sonduktan, buna o soğustu eşi vakta bolmasın, bizim ardagerlerimiz aman bolsun, Әлемді ақсақалдарға қанша біз құрмет көрсетсек, соншалықты, соншалықты имандылық, соншалықты адамгершілігін жоғары болады деп есептеймін. Үлкен рахмет. Рахмет. Әлемді міне бізге сұрақтар енді түсе бастады. Ойларын қорытып шәкірттеріміз балаларымыз енді сұрақтарға келе бастады. Мына құрметті ардагерлер, сіздер майданға бара жатқанда жеңістен ораламыз деп ойладыңыздар ма? Сенім күшті болды ма? Жоғалды күдік күшті болды ма? Осы жерде жауап беремін десеңіздер рұқсат. Мен енді осы сахнаға бүгін кітапханадағы музейде бірнеше кеше өтпекші болған, соны арнайы шақырған біраз ардагерлеріміз бар еді. Мұстафа Сүлеймен ардагеріміз бар, ақсақалымыз. Сол кісіні де сахнаға шақырсақ дейміз. Соғыстан естелік айтып, осы жаңағы сұраққа жауап беремін десеңіз, мүмкіндігі жоқ. Үлгіндегі қанды майданда бірінші эшелонда болды. Сонда қасында ауылдан шыққан Алпысбек Қаламбай деген бала жігіт бірге болды. Ол менімен қатар одан басқа бір үш қазақ жігіті болды. Бәріміз бесеу болдық. Оқсызында кездесіп тұрамыз. Жағаны күдік көрініне туралы жағы айтайын деген. Жағы қасында Қаламбай дейін жігіт айтады. Ай, Сүлеймен, не ойлап жүрсің дейді маған. Ой, не ойлап жүрсің, соғыса аяқталады. Ауылдан қаталып тұрмыз, қайдамыз дейін. Ақымақсың ғой дейді маған. Неге ақымақпын? Осы қырғыннан да адам аман қайтамын дейді. Осы адам өліп жатқан қырғыннан да аман адам қайтамын дейді. Не ойлап жүрсің? Ал енді менің жалғыз ғана арманым 4-5 жыл өмір сүріп, семья құрып, артында тұяқ қамалау деймін, дейтін жағы. Сөйтіп отырып, сол бесеуміз отырып, кім бұрын дүниеден өтіп кетсе, тірі қалған адам сол қабырлау соған міндет болсын дейді. Ал енді менің жағы 4 жолдасымның 4-еуі де қайтыс болып кетті. Ал енді оларды осы Қызылордадан іздедім, Өзбекстаннан іздедім, әйтеуір бәрінің семьяларын тауып, тиісті хабар бердім уақытында. Кеше 40 жылдықта, 30 жылдықта, әйтеуір 20 жылдықта. Ал енді жаңағы күдік күшті болды ма деген әңгімеден ойымызға кейде адамның жаңағы жүріп жатқан қырғынның өзінен есеңгіріп, кейде не ойлап не ойлағанымызды білгеніміз жоқ. Ол сонда 20-дағы 21-дегі жасек, осы жауабаның орта мектебінің 9-шы класында оқуын деген. Сол менің айтайын деген, көп айта берген менен сөз көп қой. Германияға аттанғандағы
bomba minnetlerde şalonga arkadan sol plenimde attı. Ben keyin ona ben bir çastı katboy verdim. Buna Germanya'da bir nebire keçtik nemisli soldat verdi. Sol yanaşında sizler biz gelirim derlerinde bu adana sınavet edin. Bombalarda biz atalımız şalonga dedi. Yani boşluğa yoldan kaydalarında da biz sosyal medyada olacaklar. Abi biz kovumuz